Керемет хабар! Осы хабарламаның астына бір емес ондаған лайк бассаңыз, оған тұрарлық. Жақсы жаңалық, қазақ елі! Ассалаумағалейкум, құрметті қымбаттылар! Егер хабарды толығырақ білгіңіз келсе, біздің арнамызға жазылуды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Лайк басқан қолдарыңыз Кабатулланың қабырғаларын ұстасын. Ал біз сіздерге бүгінгі жаңалықтарды жеткізуді жалғастырамыз. Қазақстанда ынтымақты және базалық төлемдерді қосқанда зейнетақының орташа мөлшері 120 659 теңгені құрады, деп хабарлайды бүгін КЗ порталы Спутник КЗ сайтына сілтеме жасап. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің ақпаратынша, қаңтар айында республикалық бюджеттен 274,1 миллиард теңге зейнетақы төленді. Оның ішінде базалық зейнетақы 84,2 миллиард теңге, ынтымақты зейнетақы 189,9 миллиард теңге. Құрметті көрермендер, зейнетақының асуын қалаған әрбір көрерменіміз видео астында бір ғана лайк түймесін басуыңызды сұраймыз. Қане көреміз, қанша көрермен зейнетақының асуын қалайды екен. Сау саламат болыңыз.